Қала күні мерекесі шаһарымыздың түкпір-түкпірінде тойланып жатыр. Мәселен, бүгін 2000 жылдық тарихы бар Тараздың кірпіші қаланған күн нөмірі 10-шы аумақта атап өтілді. Онда жергілікті тұрғындар үшін түрлі спорттық сайыстар мен мерекелік концерт ұйымдастырылған. Іс-шара жайлы келесі бейне материалда. Қалаға қарасты нөмірі 10-шы аумақта халық саны 50 мыңға жуықтап отыр. Бұл жер халық арасында темір жолдың арғы бет деген атаумен танымал. Жергілікті жұртшылықтың бүгін көңіл күйі көтеріңкі. Себебі мұнда әсем әннен шашу шашылып мереке тойлануда. Қаламызда қала күні өтіп атыр. Қала күні бұрында орталықта өтетін, жылда орталықта өтетін. А биылғы жылдың ерекшелігі әрбір округте өтіп атыр. Соның біз куәсі болып отырмыз. Тұрғындардың көңіл күйлері жақсы. Еске сала кетейік, қала күні мерекесі аумақтық деңгейде жаппай тойлануы биыл алғаш рет орын алып жатыр. Ерекше шаралар халық жадында есте қалары сөзсіз. Қазіргі таңда осы жергілікті округтағы мектептердің ұйымдастыруымен концерттік бағдарламалар және де өшірден сайланған қалалық мәслихат депутаттарының демеушілігімен спорттық шаралар жүргізудеміз. Қала күнімен барлықтарыңызды шын жүрегіммен құттықтаймын. Дей тұрғанмен, бұл аумақта ауызсу мен көше жарықшамдары мәселесі өзекті. Бұған қатысты жауаптылар мәселе назарда келер жылы аталған проблемалар өз шешімін табады дейді. Жомарт Есқара, Ермек Кеншімбек, Айқын Ақпарат, Тараз.